Сосын енді тоғызыншы тозақтық жан. Тозақтық жан деген, ол енді тозақтық жан қазір қазақ халқының өз кезде бір 70-80% өзі тозақтық жанға байланған. Бұл не? Енді біз енді біз баста Алла Тағала бізге белгілі бір мынау өзіне тан, өзіне белгілі бір тағдырға жоба алды. Міне сізге сол жоба берілген. Сіз туған кезде қалайда осы мына бұрынғы кітабыңызға, жалғаныңызға, сол өзіңіз ата жетіде қауымыңызға байланысты соны меңгеру берілген ғой. Сондықтан сіз соның арасында мына бір жаннан екінші жанға ауысу осының ішінен сіз жетеуі меңгеруіңіз керек. Жетеуінен барып бір тұтас бір жанды шығу керек. Міне тоғыз түрлі жан болғанмен де сол өйткені сіз мына тозақтықты жаныңызда тозақтықты жою керек белгі. Мына сіздің мысалы жаныңыз көбісі қазір қарасаң мына білімді қай мына біздің Назарбаевта отқан жандар тозақтыққа айналып кеткен. Яғни қарсылыққа беріліп кеткен де сосын сол тозақтық арқылы қалған бәрі ана өзі қалған жанның қасиеттерін сол тозақтық арқылы басқарып тұрады. Яғни іблис оны үнемі қарсылыққа бағыттап отырады. Бұл тозақтықтың атын. Сосын барып ол тозақтықты жеңгеннен кейін барып адамда өзі бір жаңағы күрескерлік пайда болады. Осы күрескерліктің өзі ақыл болмаса, ол өзіміздің сол Құдайды біз тыңдамайтын болсақ, Құдайдың кесімін болсақ, оның өзі бір жамандыққа, тозақтыққа байланып тұрады неге. Осындай кірпияздықтың өзі, бұл енді бұны әрі қарай тарқата беру керек, осындай жанның тоғыз түрі болады да, негізі жан өзі жеті-ақ жан болады. Негізі адамда тоғыз түрі болғанмен де жанның жеті жаны болады да, сондықтан онда мына жан неде болады енді? Жан адамда болады, аңдарда болады, құстарда болады жан негізі. Ал ана жәндіктерде онда жан болмайды. Біз жәндік деп атаймыз ғой. Бізде қазақта мысалы қойды, малды ой жарықтық деп атайды да ой жарықтығы дейді. Міне сонда ол жанмен байланысты. Сондықтан жан ол үш түрлі болады да, адамда болады, аңда болады, құстарда болады, үш нәрседе болады. Сондықтан енді жанның өзінің белгілі өзінің тепе-теңдігі болады. Ол жануарлар әлемінде болады. Жануарлар әлемі жанның тепе-теңдігі, Ол не? Мысалы ол қойда ол жан бар ма? Ол сол қой болып қалады. Ол қойдық қазір оның басқасына ешқашан да басқа ауыспайды, болмайды, өзінің теңдігін сақтайды. Сондай жан жануарлардың бәрінде өзінің түріне қарай тепе-теңдік болады. Оларда өсуші, түрленуші қасиет жоқ. Тимат жоқ. Бір бақытмын. Сондықтан нені? Оны неге айтып отырмын? Осындай жағдайда жанның тепе-теңдігін біз мына адамда да осындай қасиет болады да, біз ғылымды егерде біз ғылымды меңгермесек, адамдық меңгермесек, біздің жанымыз сол мына жануарлық деңгейге түседі. Яғни тепе-теңдігін сақтайды. Өмір сүруге барлық нәрсеге қажеттілікті орындауға болады, бірақ оны түрленуге қабілет жоқ. Құрында сіз енді қанша болып қызмет істедіңіз, сол жасқан сіз сол мына жануарлық деңгейде болдыңыз. Өйткені тіршілік үшін күрестіңіз ғой. Тамақ үшін әйтеуір тамақ өнеу керек, өмір сүру керек, көбею керек, бұл жануарлық қасиет қой. Бірақ сізде сол жан туралы мағлұмат болмаған. Себебі неге? Оның бәрі әлі сол мына кеп маңдай көзге тіреледі да. Енді ол енді сол құстар әлемі. Құс тілі деп айтамыз ғой. Құстар әлемінде жанның шоқтығы болады. Жанның шоқтығы деген жанның биіктігі, жанның сонан сол көргіштік, сезімталдық қасиеттерінің бәрі ол құстар әлемінде тұрады. Көрдіңіз ба? Енді сіз мына сол құстар әлеміне қазір сол жалғанып жатсыз. Маңдай көз деген сол аспандағы құс жолына жалғанып құстар әлеміне. Бірақ өзіңіздің адамдық тұрғыдағы сіз өзі мына барлық мына жанның барлық қасиетін қалыптастыру дәрежесіне әлі жеткен жоқсыз. Көрдіңіз ба? Бұны мен неге айтып отырмын? Бұны айтып отқанымыз біз жан туралы, мына бәрі рух дейді да, әруақтың өзі рух дейді да, оның сипаты мынандай сызық белгісін көрмей. Мысалы сіз қазір ешқандай ол түсінік, сіз қара туралы, қара қуат туралы, мынау ақ туралы сізге түсінік келді, көрсетті, жаныңызға жазылды. Бірақ оның ар жағын, оның құпия білімін сізге тығып жазып қойған сіз білмейсіз. Сіз ана сызықты көрдіңіз.
Ол сіз білу үшін енді оны сіз анау оқуыңыз керек. Сіз ақтарып физиканы, квантовый физиканы, анау еуропалық білімдерді ақтарып отсаңыз, сіз ананы танисыз, сіз анау ғалымдардан көрсіз оны жоғары деңгейде. Көріңіз ба? Бұл маңдай өзінің қасиетті өзі сонда. Яғни сізге жанға керек берілді ме, енді сіз ана екінші жағын оқымай түсінесіз. Адамның ұғыну қасиеті соған байланысты. Жан ал танымай, біз еш нәрсені ұға алмаймыз. Жан әуел күні бұрын тану керек, жанға жазылу керек. Ал енді адамзаттың саны неден басталады? Адамзаттың жаны тозаңнан басталады. Ол Құранда да ашылған. Тозаңнан басталады да, оның енді тозаңнан басталады да, адамзаттың жаны сол тозаңнан құралады. Міне, біздің жанымыз. Тозаңнан құралады да, енді ол бірінші қуатты екі қарттың сәзесінен алады. Екі қарттық сәжден алады. Яғни енді сал сіздің жаныңызға қуат көсін әкемен шешенің сол қауымда жалған тұрған екі сәжесі бар қарт ақсақал болу керек жеті адамның ішінде. Онсыз сіздің жаныңыз өспейді. Міне біз балдар қазір құртып жатқанымыз сол. Әкемен шешенің өзінің жеті адамның жалған бауынан балдар да мына сонан да екі қарттың сәжесінен қуат алмайды. Сонан кейін аққан судан алады. Аққан су. Мына суды қадірлеу, суды қылу бізде кезінде сол аққан судан су ішетін едік қой. Қазір оның бәрін қойдық, біз қазір трубамен аламыз да, ал трубаның келген суда онда қуат, анау тұрған мысалы қалалықтарда жанның ондай дәрінгі нәрсе болмайды. Ауылдықтарда болады. Себебі неге? Ауылдықтарда су таза, мынада ақпарат шығармайды. Біз қазір сіздің төменгі жоғары қабатта, төменгі этажда бір жерде ана жина жасап жатыр, бір жерде боқтап жатыр, басқа сөздер айтып жатыр. Ана сол суға жазылады. Сол судан сіз жоғары қабаттан алып ішіп отырсыз. Бұны аққан судан қылатыны. Бұна судың маңыздылығы жоғары. Сондықтан біздің мына әуле бұлақтары қазақ жерінде осындай көп болу себебін өзіне де бізде қуат көп еліміз. Біз әуле бұлықтарын қадірлеуіміз керек. Біздің көбінесе мына құдықтан аламыз, не аламыз, сонда біздің жеріміздің тазалығына байланысты суымызда қуат болу керек. Сонан кейінгі мына егінден алады. Мына жерге еңбек ету, мынада сол еңдігі біздің өзбектер, мысалы жандық қуат көбірек өткізіп, егін шығарып қой. Біз оған жалқамыз. Біз осы егінді ұмытып, тек қана малдың соңынан келгенде жанымыз жоғалтқан кездерде қазақ халқының қазақ елінде үнемі соғыс азаптар келіп отырады. Біз егінді өзіміз, нанды басқа жақтан, біз нан жемегенбіз екен, ол егіннен қуат алмағанбыз. Кейіннен барып сосын нанды егуді үйренді, қазір егіншілікке, соның өзінде де қазір біз көбінесе мына Қытайдан аламыз, неден аламыз, өзімізді егіннен қамтамасыз етеміз, мына жанымызды қуатын әлсіретеміз. Сосын оның егінді жанның тағы өзінің несі бар, тазалық арқылы. Ол тазалық деген не? Біздің қазір осы дәретпен жүру, киім, мына сіз бірінші негіз, сіз бірінші ден алдыңыз. Тазалықтан бастадыңыз. Бұрын оны шақтырып, бұл бас киім деген жоқ, ол дәрет алу деген жоқ, солай болды ғой. Мен көрдім бе, сіз кемшісі болса, сол тазалықтан бастап, сіз қуат ала бастады, жаныңызға қуат алдыңыз. Сонан кейін бар, енді сізге енді мына егіннен, аққан судан қуат алу үшін, енді сізге мына Құранды меңгеру керек болды. Сосын енді аққан судан ол ақ қуат қой. Сіз енді аққан судан қуат толық алмайсыз, сосын амал жоқ. Мінекей сол аққан судан ақ қуатты көбір алған, аймен жалған тұрған сіз маған келіп, сіз мені қамшы арқылы, мен арқылы сіз алдыңыз сол қуат толық тұрыңыз. Міне маңдай көзінің құпиясы сонда тұр. Сіз толық тұрдыңыз. Міне енді сол сіздің қазір бес уақыт намазын айтқан сол ақ қуатты жоғалтпау үшін үнемі ол кіріп шалады. Аққа кіршем ғой, кірші алады, сіз бой өрісіңізді үнемі бес уақыт намазыңызды тазартып тұрсыз. Міне құпиясы, ол бұның бәрі осы маңдай көзі құпиясының жерде. Енді егіннен қуат алу, сіз осы қазір тамақ арқылы осындай біздің малымыздың өзі қарап отырсаң, енді сол шөптен қуат алады да, соның өзі мына көбінесе егіннен қуатты оңай алуға болатын ол қой малы. Қазір үнемі сол қойдың етін жеп жатырсыз. Мұның бәрі енді амалдары көп, енді бірақ қолмен де бір ағаш егу керек. Я егін, я болмаса, ең болмаса, мен мына есіктің алдында кішкентай жердің өзінде ана қызанақ ектіріп, ана ектіріп, ана сонан азды болса жеген ана қуат алу керек жерден. Ана өзің еккен еңбегіңмен жерден алу керек тұрған жеріңнен.
Мен осының өзінде де мән бар. Сол мысалы кейіндеріне ордаларға да әйтеуір сол тамаққа қоқыстап беріп жүргеннің өзінде осындай біз бұның бәрін біз назардан тыс қалдырмау керек. Бұл жанға керек нәрсенің бәрі. Сосын жанның қуаты негізі 5-те. 5-те. Сыры 6-да, түйіні 9-да. 44 10-да несі бар, жаңағы қателігі бар. 44 мен басында. Ал серті аятул күрсіде тұр. Иманы фатихада тұр жанды. Сонда Құранның жаны фатиха дейтін себебінің өзі, Құранның жаны дейді, фатиха дейді, анасы дейді да. Сол мына жанның иманы фатихамен байланысты. Сондықтан біз әрбір намаз оқығанда үнемі фатихадан бастаймыз. Әлхамдүлиллахи раббиль аламин деп. Аллаға жалбарыңдар. Енді адамның төсінде оның серті болады. Ол ділмен байланысты, төспен. Біз мына анамыздың сүтін емген кезде ананың аналық без жеті төсінде әйелдердің жеті безі болады. Сол жеті без, қазір сол жеті без үнемі ашып жүреді да, ана жеті без сұқтандырсын. Ана жеті бездің шайтан көздері ғой. Мен сендер, соның әйелді төсін ашып жүреді да, сол жеті без сұқтанады да, сонан бар ділдің азу қатай болсаң бар төспеген. Енді оны жанның біздің артқы қабырғамызда озбырлық болады. Озбырлық. Яғни қабырғада тұрады озбырлығымыз. Алақанымызда жанның кесірі болады. Көріңіз ба, сол алақанды тазарту еңбек керек, мен осы айтып жатқаным бар, бәрі осыдан шығады, бұның бәрі ғылым ғой. Ал табанда жанның жалғаны болады. Мойыл үзеңгіде үздігі болады. Мына жердегі тоқмасы мойыл үзеңгі дейді ғой, сонда жанның үздігі болады. Сонда аяққа мәсігі оны көрсетпеудің өзі осы жанды қорғаушы. Енді жанның қарғысы білде болады. Жанның қарғысы. Енді ол қарғысы деген қандай болып? Жан міндет түрде ол оның қарсылық қуаттары болады. Сол жанның қарсылық қуаттары белде тұрады. Бел арқылы. Мына қазір көп еркектерде бел ауруынан пайда болатын жары сол жанның тұрған қарғысын тазартаудан пайда болады. Ол әйелі мен еркек арасындағы қарым қатынастан пайда болады. Зинадан пайда болады. Әр түрлі осы белде оның жанның қарғысы болады. Бұны енді кейін мен кітапқа жазамын ғой, қазір енді айтып оны ұзақ бердім. Енді жанның өзінің айтады көзі отты деп кейде айтып жатамыз ғой. Адамның көзі жанарында жанның өзінің оты болады. Көзіне қарап, мысалы қазір әйелдердің көздерінде де ол ерекше бір не болады да, әсіре жас қыздарда. Ол не? Ол жанның қуаты, сол оты. Көзі. Анау енді көрсең қазір мына шалбары киген жалаңбас жүрген әйелдердің бәрінде ол ана шашына қаратана көзінде оты шығып қалған. Ана өлген бақ сияқты болады да, көзінде от өшіп қалған. Яғни ол от жанның көзде от, ол ұятпен байланысты. Көздеріңіз сақтаңдар деп, мына сұқтан сақтаңдар деп, көзді төмен салып көзіне ма, сол жанның мына отын сақтау үшін керек. Ал енді жанның өзінің иісі болады. Жанның иісі тілінде, жанның тілде сасық болады. Адам сасық сөз сөйлейтін болса, бұл да жанның әрекетінен. Яғни оның жаны сасып кеткен. Жан сасыса, адам сасық сөйлейді. Сасық сөйлейді деген ол қазіргі қуатқан міне ол Құрандыға, яғни жанның сасық емесін білу үшін ол Құран арқылы деді, тілдің сасық қазын. Құран арқылы, яғни қазір айтып отырып, мынау менің атам орыс өлтіріп дейді да, мен орысқаным. Ол сасық сөз. Өйткені ешқандай Құранда да, барлық кітаптарда ешқашанда ешқандай жерде жоқ, жанына сені өлтіретін құдай. Жанында. Мейлі қандай жағдай деп отырсың? Құдай саған ажал жібермесе, сені 40 жыл қырғын болса да ажал өледі дейді қазақта. Ажал бермесе, кеше отан соғысқанда аман келіп отыр ғой. Осының бәрі неден пайда болады? Осының бәрі міне осындай, біз Құран түсінбегенде біз сас сөйлейміз. Мына Құранды меңгеріп, мына себебі осыны енді осы қарап отырсаң, осылардың бәріне сізді өткізіп жатыр. Мен неге айтамын?
Сіз кәді осы мына жанның осы сатыларынан тазартудан өз оны көздегі оттық пайда болу, ал табан жалғау, алақандағы кесірді, кеше мысалы от жағына қызмет жасап отырсың ба? Сол алақандағы кесірді кетіріп отырсың, білдің ба? Мына анау от пенен алақандағы кесір кетеді неге? Әркім біреуге мысалы ағаш егумен кетеді, біреуге басқа немен кетеді, біреуге өнермен кетеді. Әйелдердің арқасында кесір бар, қазір тамақ қолы, соған айт сендер киіз басында не болады не? Қазақта осының бәрі болған неге? Енді мұрында біздің демі болады жанның. Мана мұрынның келді мына аллергия ауру одан да жанға байланысты. Ол ананың жан ауру. Өйткені ол кішкентай иісті не болатын болса, жан бірден соған түршігеп та бір иістен сол не болады, мінекей. Ол жан оны қалай ол жанды емдеу үшін осылардың бәрін өту керек мінекей. Мына теңдігін сақтау керек. Мына тозаңнан мысалы кейбіреу шаңнан аллергия пайда. Осының бәрі мына мұрындағы ол деммен байланысты. Демдің бәрі мысалы демалыс дейді ғой. Демді қай жақтан аламыз? Біз демді оны Құранда айтқан сендер тамандарыңнан көктеріңнен төбелеріңнен жейсіңдер деген. Яғни біз демді әуле әмбиелері арқылы сол жерлерден демді алу арқылы біз осы мына мұрындағы дем түзеледі. Мұрындағы дем түзелмей, мұрынмен екі ортадан мына перде бар ашылатын. Сол мына жердегі мына неге қуат келмейді. Мұрыннан мұрын арқылы ауадан мына маңдай көзге мына қуат келу, мына маңдай көздің ашылуы онымен де байланысты. Иіс сезімімен. Сондықтан мен көп жағдайда ана әр нәрсенің кейбіреулер иіскеме деймін да, оны сен көзбен көріп, ана былай ақылмен болжап бір иіс қандай екен деп. Иістің өзінде де бір мән бар. Сосын енді тазара бастағанда иіс сезім пайда болады. Оның неге? Сол демнің пайда болғаны. Жан демала бастады. Егер де сізде иіс сезу қабілет болмайтын болса, оны жан тұншығу да ол демалу оны. Жанға дем керек. Жанға дем алу деген қазір сізде енді мына жалаңаш жүрген әйелдерден мына бұған сасық естіп бірден аңғарасыз ғой. Яғни ол сіздің жаныңызда, яғни мұрныңыздың жұмыс істей бастады жаныңызда. Енді асқазанда алас болады. Бұл қазақтың сөзі, бірақ енді осыны көрдің түсін, асқазанда алас болады. Жанның барлық мына алатының өзінің қуаттық несі асқазанмен ол байланысты. Яғни асқазанға арамас түспеу. Яғни асқазан арқылы жан тазарып отырады. Ас арқылы тазарып отырады. Ауру бастан дау қарындасынан деген сөзінің өзі мағынасы сонда отырады. Енді білекте тор болады жанның. Жан торды сондықтан әйелдерге ана білек салу, білек салу, білек деген қана ақ білекті деген сөздердің өзі осының бәрі қазақта осы жанға байланысты пайда болған. Білекте тор болады, сондықтан білекті ашып жүруге болмайды. Білекті ашып жүрсе, енді оған егер мына білекті қолтыққа дейін ашып жүретін енді олар не істейді, ана өрмекшіге ұя салдырады. Қара қуатқа. Жаңа сіздің ана көрген қараңыз бар ғой, сол қара сол білекке оралады торды. Немесе ол торды ақ қуаттан салу керек. Яғни ол білектегі жанның ол қуаты. Көрдің бе торы? Ол не? Ол білектегі торды әруақ дейді. Әруақ жанның ол көзі қуаты сол өндірген өнімі. Яғни Омар Хайямда айтқан бір сөз бар ғой. Арқауымды өрнекке байлаған сен деген бір құпия былай айтып кеткенде, бірақ оны түсіне білмейміз. Сол жанның арқауы тор деген неге? Баста жанның ойық тесік бар, есігі бар. Сондықтан да бас жанан бас жүру деген сөз жанның есігін ашып қою керек деген сөз. Жанның есігі баста ойық тесік бар, ол мына иман есігі мына орайда кейбіреулерде екі орай болады, екі тесік болады. Сонда иненің жасауында тесік болады да ол жүрекпен жалғанып тұрады. Сол жүрекпен жалғанып тұрады да, баста енді біз бас киім көрсе, баста шыққан иісіміз, бастағы сол мына өрісіміз, иісімізді біз бас киім арқылы жағып, соған мына иммунитет қалыптастырамыз. Иммунитет былай жеткен кезде. Сөйтеді де сосын анау нұр келген кезде бір уақыттарда тағдырыңызға басы бастан төбеден жейсің дейді ғой. Ол нұр азық қой. Сол келген кезде сол сіздің басыңызда тұрған анау тұрған май не өріс арқылы өтеді. Өріс арқылы өтеді де, егер де сол өрісіңіз таза болса, сол сонымен май қайналады да, сол май жаймен қана ал немі бір уақыттарда жүрекке тамады. Май ішті деген сөз.
майды біз төбеміз арқылы жеміз. Жалаң бас жүретін болсаңыз сол қара қуақтар тұрады да, анау сіз енді оның орнына сіз мұнай ішесіз жүрегіңізге. Қаныңыз қара еді соның барады да. Жалаң бас жүргендерің бәрі қаны қара. Сосын оларда мына қара қан нәсілге тақылып алады. Қазір біз мына алтын таңбасына құштар, мына дүниеге құштардың бәрі не бар? Осы жалаң бас жүріп, ана қара майға айналу мұнайға. Қаны қарайып кеткендер де, Назарбаевтан бастап қаны қарайып кеткендер олар. Жалаң бас жүреді мінекей. Сосын олар қаны қарайғандар, ол мына жұрттың орамал тартқанын, бас киімді жақтырмайды. Біздің қазір депутаттарымыздан бастап осыны қарсы болатқанның бәрі осы қаны қаралар, қарағандылар. Енді бұның жанды қуаты азанда болады. Ол еркекте болады. Міне көрдің бе, мына азан деген жанға қуат болады. Азан айтқанда. Азан айтқанда біз енді соны бағасымыз, неге азан айтқан? Ол жанға қуат береміз азан арқылы. Қанша рет сен азан айтасың, азан тыңдайсың, жанға қуат аласың. Еркекте азанда болады. Ал енді әйелде намазда болады. Көрдіңіз бе? Сонда 5 уақыт маған түскен тон, 5 уақыт намазын оқымайтын әйелдің қолынан тамақ ішпе деп. Яғни оның жан қуат болмайды деп. Көрдіңіз бе? Осындай жағдай. Сосын енді мынау ол жанның надандығы болады. Біз надан дейміз ғой. Надан кәбірден ол жанға байланысты айтылады. Сол жанның надандығы ол етекте болады. Сондықтан ана етектің неғұрлым ұзын неғұрлым сайын ол надандықты жою үшін. Яғни жанның надандығы етекте болады. Сондықтан біз көп жағдайда сіздің шапан кигеніңіздің өзі ол етек бар ғой. Етек болған кезде надандық жойылады. Етек жоғалған кезде надандық пайда болады. Жанға пайда болады. Төмен жеп болу керек. Түсінбеушінің жанында қарсылық пайда болады дедің иә. Неғұрлым төмен болса, соғұрлым надандық болады. Ол шапанды болу, етекті болу деген қазақта үлкен бұл ата дәстүріміз ғой. Мен қазір осыны жоғалтып алдық. Сосын енді бұл надандықтың несі қандай болады? Мынау қазір сіз байқасаңыз, Шәкәрім атамыз айтқан мынау қуысу келген сайын күнәлеп келеді деп. Ер қосқартпен сөз қатқарды деп адамның мынау ері деп адамның құйрығы туралы айтып кеттің адам сөз сөзі өнер құйрықпен байланысты деп. Оның кезінде Шыңғысхан бабамыз да мына құйрық қайқайып кетіп қалған мынандай надан болады деп ана қара жұмысқа салған екен. Қазір бізде қазір отырып көріп отырықшы ғой енді отырады да сөзбенен ешқандай қолеңбегін істемейді. Сосын енді әйелдердің бәрі шалбар киіп қарасаң ана жас қыздарды енді мен кезінде осыны кітап жаздым. Кітап жаздым да бірақ оны шығартқызбайды. Мына адамның осы жаңағы тұрған сіздің сынақ сызық белгілерді адамның мына әйелдерде тұрады, артында тұрады, мына жақ, мына алдыңғы арай жап дейді сызықтың беліне қарап, оның күнәлі қандай бала тууға қабілетін солармен есептедім. Ол есебі бар екен. Сосын бірақ бұны мен шығартпады екен, соңынан қалды ол кітап. Бір екі адам ғана оқыттым да, жасырын оны болмайды деді, сынақ болады деді. Халыққа оның есе бол әлі бірақ ол негізімен мен оны өзімен алып кеткенмен кейін бұл қалыпта пайда болады да қазір мына шалбар киіп не жүрген оп маған есептеуге болады да ананың күнәсін енді қарасаң ана құйрық мен қуыстарың ана үлкейеді ғой мына сол қараңғы қуыстар үлкейген сайын әурет жерлері үлкейген сайын оның күнәсі көбейді деген сөз да соны Шәкәріміз айтып кеткен ана сондықтан не істеу керек мына сондайлардан мол киім керек ана қуыс жерлерін көрсетпеу керек та ол тұрған ірік ол күнә ол қуыс үлкейген сайын сол жерге ұялып алады енді осыдан барып тұрады мына етектен барып қазіргі онкологиялық аурулардың бәрі айналып келгенде мына жәндіктік пен жанның жоғалуымен ол мына кесіртке мысалы қазір шалбар киген қыздардың артында қарасаң ұзын бүйтіп кесіртке құйрығы еріп жүреді өрістік түрде көзге көрінеді жаздың күндері қарасаң сағым сияқты көрінеді да артына еріп жүреді мен ойлайтынмын бұл не анау құйрық сияқты деп осы анау ұзын құрып анау неге кірген кезде европалық салттарда бар ғой анау үлкен қыретті артынан балдар ұстап жүреді етегін ұзын қылып онда ол ана ол етекте надандық жоқ дегенді ал қазір міне сол анау кесіртке ол надандық сөйтеді да мінезде кесіртке сияқты болады да сөйте сөйте ол крокодилге айналады яғни қотырауынға қотырауынға айналған кезде адамда рак аурулары сонан ана қотырылады жәндіктер қазір мына болып жатқан онколог рак аурулардың бәрі ол қотыраумен байланысты өрістік дәрежесі қазір ол бұл уақытта енді біздің қазақтың ішінен шығатын шығар кейін құрал ойлап тауып мына өрістік дәрежесі шынымен крокодилмен байланысты деп яғни оның емінің көбі сонда ана крокодилмен кесірткемен болады да дәрі жасаған кезде соған уды қайтарады дейді ғой солардың уын беру керек
Немесе соларды өлтіретін сондай бір оның бір құпиялары бар. Енді мынау балақты да даналық болады. Сондықтан мынау қазақта не сен? Мынау балақты даналық балақта тұр балдырмен. Мынау мәсіменен мына балақты не біз көбінесе кәлімен шығарды, кейденем көбінесе мынау сүйегінің кезде далақтың мәсінің ішінде жүреді балағымыз біздің. Дейді оны надандық қазіргі балағын кесіп тастап намаз оқып жүретіндер бар мына арғы жерде. Бұл осы шайтанның салуымен отырған ол даналық жоғалды деген сөз. Бірақ енді алғанда шынында олар даналық жоқ. Мына араб халқында соны қысқа не келді, осылар даналық жоқ деген сөз. Ол енді осылай Құдай көрсетіп қойып отыр, бір жағы қараңдар деп. Балақ болмаса, ол даналықты жоғалады. Сосын мына енді жанның ең негізгі қуаты енді иман ғой енді. Иман шүлетте жүргендерде иманы вот. Мына арабтардағы мына бедеуінде шөлде жүретін еларына осы Құранды сақтау солармен байланысты сақталып тұр Құран деген. Ана шөл. Араб халқында мына шөл суды азайтып қойған өзіндер мәндер қазір ана су көбейтті олар өздерін болса мына Еуропа мен жалғанды қазір онда суға мұқтаждық қылмай соның бәрін тасып әкеледі. Әйтеуір сондай құралдар ойлап тауып жасап жатыр ғой. Сонымен олар иманда неғып жатыр. Әсіреп жатыр мінекей. Мына сумен мына шөлейт сондықтан дейсің біз енді соны шөлейтті қазір мына ата жолында үнемі ораза ұстайтынбыз сол төртінші бесінші күн ұстаймыз кеше мінекей бүгін үшінші күн үш күн міне бірінші екінші үш күн міне ораза ұстадым яғни айдың толуына болды айдың толуына неге мен айдың толуына шөлдеймін өйткені ай сумен байланысты біз айдан сонына судан гөрі біз ана нұрды көбірек алуымыз керек міне ол да қазақтың құлшылығы ата дәстүрінің айдың толуы қарсы алу деген сөз ай сумен байланысты кеме ғой ай ақыл ойдың кемесі сонда біз ақыл ойдан қуат аламыз айдың толуын міндетті түрде үш күн ораза ұстап тілекті енді оны қазір төртінші бесінші күні сонда осы апта бойы біз ораза ұстайын деп тұрмыз бұл жанға байланысты осындай енді мынау жанды қазір айтса біздің мынау назарбаевтың бір жағынан айтқанда қанша жылдан бері ана ата жолының үнемі мына қарсылық ата дәстүрінің заңдарын шығарса соған бір ол да бір қарасаң бір теріс даналық қой ондай адам енді қайтып келмейтін шығар қазақта бұны бір жағынан ол да бір даналық алла берген жобасы ғой соның жазған мысалы бес қадам дейді да бес қадамнан қайдан шықты бес қадам деген шығады осының бір сан нөмірі ол ілістің бес қадам деп отыр дүниемен байлап қойып отыр да ал ол бес қадам деген абай атамыз бес қуаттың бәрі де өнерге талап бар үшін дейді енді бес нәрседен қашық болып бес нәрсеге асығып қалдым дейді осы бес нәрсе біздің саусағымызда бесеу аяқ саусағымызда бесеу болып қалған белгілер осылардың бәрі есебі мен оны кітапта жазғам есебін соның есебін өтебойдағы атамыз айтқан қарсылық қуат қарсылық қуат деп осы мына бес саусақтағы қуаттардың бес қуатты қалай бір бірімен қатысатындарын ана сызбасына дейін білген сіздің ана көрген сызбаңыз қазір өтебайдағы атаның кітабында тұр сіз соны көріп отырсыз ана қуаттарын сол ол неден болады ол қардан пайда болады бес қуат біз сол қарадым сондықтан ол бес қуаттың қандай деп болады ол бірінші қозғалыс